12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Арма қадірлі көрермен, Маңғыстау арнасында аптаның алғашқы күні дүбірлі дүйсенбіде төрлетіңіз қабары өз көрермендер үшін есігін айқарашты. Баршаңызға бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отыра, біз де қабарымызды бастаймыз. Тікелей эфирдеміз, әдеттегідей студиямыздың телефоны 8777-739-89-18. Ал бүгінгі тақырып қандай деп ойланып отырсаңыздар, біз бүгінгі хабарымызды ұлттық аспаптардың бірі, қазақ халқының кезінде ұмыт қалып, қазір қайтадан жанданған аспаптың бірі жетігенге арнап отырмыз. Тақырыпты дәлірек айтсақ, жетіген аспабын жетік білеміз бе? Бұл аспаппен әуенді ойнаған кездегі әуелететін әннің әдемілігі, оның сиқырлығы, құлақтың құршын қандыратындай әуезді ән бұдан қалай шығады? Осы сұрақтарға және одан да өзге сұрақтарға бүгінгі бағдарлама аясында жауап іздеп көретін боламыз. Және де осы жетіген аспабына қатысты тақырып болғаннан кейін біз студиямызға арнайлап қонақтарымызды шақырдық. Таныс болыңыздар. Нұрсенат Жакшева Нұрланқызы, ұстаз, Гүлімай Табылды және де Сандуғаш Мұқаш шәкірттері Нұрсенаттың. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді неге көріп отырмыз, керемет жетіген аспабында үшеуіңізде алып келіпсіздер. Енді бұл аспапқа көп адам көрген кезде қызығып қарайды. Өйткені шығатын әуеннің өзі, жаңада айтып кеттім, бір сиқыры бар, ерекше әуезді әуенмен шығады. Жалпы бұның сыры неде, бұлай әуеннің шығуы жетігеннен? Қайырлы күн. Енді ең әуелі осы жетіген аспап туралы айтып кететін болсақ, жетіген өзі барлық түрк тілдес халықтарға ортақ, ойналу, орындалу тәсілі, жасалу тәсілі күрделі өте қиын аспаптардың бірі. Біздің заманымыздан бұрынғы 5-4 ғасырларда, біздің заманымызға дейін 5-4 ғасырларда пайда болған. Кейін көп қолданылмай ұмытылып қалған аспаптың бірі. Ең көне аспап десек те болады. Ал 19 ғасырда белгілі тарих зерттеушілердің арқасында қайтадан өмірге келіп, қолданысқа ие бола бастады. 60 жылдары Болат Сарбаев, 80 жылдары Өзбек Әли Жәнібек сынды атақты тарихшылардың арқасында қайтадан қолға алынып, жандандырылып бастады. Бірақ басқа этноаспаптар сияқты қолданысқа ие болған жоқ. Яғни ансамбльдерге басқа аспаптар сияқты қосылып, әрі қарай дамыған жоқ тағда. Қазіргі таңда енді сол Болат Сарбаевтардың ізін жалғастырушы десек те болады. Осы жетігенде қазіргі таңда дамытып жүрген белгілі шеберлермен осы аспаптардың, әр қайсының аспаптың жасалу жолын одан әрі ерекшелетіп, қазіргі таңда зерттеп атқан, әлі де зерттелу үстінде бұл аспап, себебі жетіген аспабы басқа аспаптарға қарағанда мүмкіншілігі әлі аздау аспап, себебі бұрын қолданылмай кеткен соң, қолданысқа ие болмаған соң, басқа аспаптар сияқты тез таралып кеткен жоқ, дамып кеткен жоқ, сол себептен мүмкіншілігі аз. Қазіргі таңда енді осы жетіген аспабын Қазақ ұлттық консерваториясының аға ұстазы, профессор, жетіген танушы, жетіген профессионалды мектебінің негізін қалаушы, менің ұстазым Шахпек Нұргүл деген кісі. Сол кісі қазіргі таңда осы аспаптардың барлығын, жетіген аспабында қазір 21-23 шептер. Соны әлі зерттей келе осы белгілі шеберлермен осы аспапты ақылдасып, қайткен күнде де мүмкіншілігін арттыруға болатын осы аспаптың әлде сол зерттеп, осы аспаптар, осы ұстап отқан аспаптарымыз сол белгілі шеберлермен ұстазымыз Нұргүл Бижанқызының ақылдасып жасаған аспаптары, осы аспаптары. Енді бұл аспаптардың жаңағы сіз айтып кеткен ерекшелігі, сиқырлығы, бұл өте басқа аспаптарға ұқсамайтын үні бар өзінің. Үнінде бір ерекшелік бар. Адамның көңіл күйін, мұңын, ішіндегісін барлығын осы жетіген аспап арқылы шығаруға болады. бұл аспапта тыңдаған адам бірден үніне елітпей қоймайды. Себебі, айт отырмын ғой, басқа аспаптардан қарағанда кішкене өзі бір осы үнімен ерекшелік. Өңінде бұл биязды, жаңағыдай сондай ашы емес, адамның тыңдаған кезде жанына көңіл елататын, көңіліне жайлық елататын бір өзінің аспаптың үні бар. Иә, дұрыс айтасыз. Өте бір нәзік, өте бір жұмсақ болып шығады, иә. Қай әуенді бұрмаласа да бұдан солай шығады, иә. Мысалы, домбырамен ойнаған кезде, домбыраменен адуынды күйді де тартуға болады. Нәзік дыбысты шығару арқылы әнді әуелетіп айта беруге де болады, мысалы. Ал бұл жетігенде сол бір нәзік үнімен жұмсақ күйінде ойналады. Қай нәрсе болса да, иә. Соның өзі бір бұл аспаптың ерекшелігін ерекшелеп тұр. Енді көрермендерімізге тағы бір естеріне сала кетейік. Біз қазір тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырыбымыз жетіген аспабына арналып отыр. Дәлірек айтсақ, жетіген аспабын жетік білеміз бе? Бұл тақырыпты біз неге алып отырмыз? Өйткені қазіргі жастарымыз әрбір қазақтан қалған осындай көне мұраларды, ұмытылған мұраларды жетік білуі керек. Сол себепті біз тікелей эфирде арнайылап алып отырмыз. Студиямыздың телефоны 8777-739-8918. Сіздердің де айтар пікірлеріңіз болса, осы аспапқа қатысты көкейлеріңізде жүрген сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Немесе жаңағы айтылған номер 8777-739-8918 номері арқылы WhatsApp желісіне де хаттарыңызды жолдасаңыздар, міндетті түрде осы жерде оқып беретін боламын. Енді Нұрсенат ханым, жетіген туралы айта берсе, жалпы қызықты нәрселер көп сияқты. Бұл аспапта еркін ойнап үйрену үшін адамға қанша уақыт керек? Ересекке, балаға? Аспапта еркін ойнап білу үшін ең бірінші ол баланың қабілетіне де байланысты болады. Аспап әрине оңай аспап емес, бір шекті, екі шекті аспап емес, отырсыз аспапы, шектері көп аспап. Оның барлығын меңгеру, оның бойындағы нотаны меңгеру, қайсысы қай октава екен, оның барлығын меңгеру, ол әрине оңай дүние емес, бір айлап келетін дүние емес. Сондықтан әрі кеткенде екі ай кетеді осы балаға да, ересектерге де. Екі айдың ішінде ол тек барлығын сатырлатып үйреніп ола ма? Әлде жайлап тек ойнап, әуенді ойнап үйрене ме тек қана? Кейбір бала сол екі айдың ішінде, кейбір бала бір айдың ішінде де үйреніп кететіндер болады. Сол жаңа баланың бір жағынан қабілетіне де байланысты. Кейбір балдар екі айлап, үш айлап, жайлап уже жетігенде басқаларына қарай отырып, еліктей отырып үйренетіндер болады. Жаңағы бір айда біз енді басында нота үйренеміз ғой. Біздің енді нота білуіміз керек. Оның жетіген бойындағы ноталарды, ішек бойындағы ноталарды барлығын білу үшін бірінші бір айымыз сол нотамен, нотаның өзінің санағы бар, ішкі өзінің есептері бар, солармен отыруымыз керек. Сосын уже екінші айда жайлап қолында барлығында реттей бастап, бала уже екі айда үйреніп. Демек, бұл аспаптың енді шегі де көп, тиегі де көп, сондықтан бұл жерде нотаны білу міндетті, тезірек үйреніп кету үшін. Мысалы, домбыраны, гитараны тартқан кезде адамдар өздігінен жаңағы, өзінің есту қабілетіменен тартып үйреніп ала береді ғой. Бұл жерде кішкене өзгерістері бар ол жағынан. Енді Нұрсенат, сіздің жаныңызда отырған екі шәкіртіңіз отыр. Осы кішкентай қыздарымызға да сөз кезегін берейік. Гүлімай Табылды. Гүлімай, жалпы бұл жетігенге деген сенің қызығушылығын қайдан оянды? Кім себепкер болды? Мен осы жетігенді ең басында анам көрді, сосын өзі бір жағынан қызықты, осы балаларым осы ойнап, өнерлі болып көрсекейін деп. Сосын сол анам берді, өзім басында негізі білмедім осы аспапты. Сосын кейін өзім қызыға бастадым, сосын анамның арқасында келдім деп айтылады. Анаңыз осы жетігенде қызым ойнап көр, үйренесің бе деген ниетін білдірді, иә? Бұлай өзің қызығушылығың болды ма, өзің адам ретінде? Бастап қойыңыз. Әлде қиынсындың ба, қойшы деген сияқты, еркелеп анаңызға? Басында негізі бұл аспапты білген жоқты мен өзімде. Барғанда көрдім, сосын кішкене ойнап, әуен, сондай шығармалар жаттағаннан кейін өзімде қызығушылық пайда болды. Қанша уақыт болды қазір бұл аспапты тартып ойнап жүргеніңе? 2 жыл уақыт болды. 2 жыл біраз уақыт. Қазір енді кәдімгідей біраз шығармаларда еркін ойнай алады екен ғой, ә? Керемет, Гүлімай. Ал Сандуғаш, саған кім себепкер болды? Бұл аспапты үйреніп, осылай емін еркін шығармаларды тартып ойнауыңа. Атанаң ба? Бірінші осы ютубтарда, сондайларда көреміз, телевизордерде. Интернеттен қарады. Сол кезде жетеген деген аспап көрдім. Сосын мен анам айтып көрдім. Өзің қызықтың демек, бірінші көріп. Жарайсың. Сосын біз сол жетеген тартатын үйірмелер көрдік, іздеп көрдік. Сосын Нұрсенат апайға келдік. Тамаша. Қанша уақыт болды? 3 жылдай болды. 3 жыл. Демек, сенің тәжірибең Гүлімайға қарағанда 1 жылға артық екен. Қазір енді сіздерден сұрағым келіп отыр. Бір керемет шығарма, күйме, әнбе, бір нәрсе орындап берсеңіздер біздерге қонақ кәде ретінде көрермендерімізге. Енді тағы бір мәрте естеріне сала кетейін, көрермендеріміздің хабарымызды тікелей эфирде. Бүгінгі тақырыпқа қатысты ой пікірлеріңіз немесе сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. 8777-739-8918 студиямыздың телефоны. Қоңырау шалсаңыз да болады, немесе WhatsApp желісіне хаттарыңызды жолдасаңыздар да болады. Ал ендеше керемет бір әнге кезек берейік, әнбе күйме қазір? Күйден бастайық. Енді мен кішкене тағы да жетігеннің бір репертуар жайында айтып кетсем. Біздің енді жетігеннің мүмкіншілік аз болғаннан кейін біз күйлерді көпшекті аспаптардан аламыз өзімізге лайықтап. Соның бір мына домбырадан, қобыздан күйлерді лайықтап өзімізге қол иірімдер арқылы жетігенге келтіріп аламыз. Осы енді қазіргі орындайын деп тұрған шығарым күйдің аты Ықыластың қобызға арналып жазылған негізі жезгек күйі. Соны ұстазымыз Нұргүл Шахпек қазіргі таңда осы жетігеншілерге 2 дауыста түсірген болатын лайықтап. Сол Ықыластың жезгек күйін қазір Гүлімай шәкіртімен бірге орындап берейік. Жезгі, иә, қобызбен енді жетігенмен қалай болады? Қобызбен барлығы енді құлағында бар, әуен қобыз соны орындап берсек 2 дауыста. Ал сәттілік. керемет, өте бір құлаққа жағымды болып естіліп тұр, иә. Қобызбен тартқандағысы бөлек. Қобызбен тартқан бір бөлек. Бұның жетігеннің үнінен естіген тіптен бір бөлек екен. Басқаша болып, әдемі болып шығып тұр. Керемет, енді бұны жезгиікті дәл осылай жетігенге салып шығару үшін сіздерге қанша уақыт кетеді? Қанша уақытта үйренесіздер? Өйткені мен қарап отырмын, саусақтың өзі мына жетігеннің үстіндегі шектерде билеп жүргенімді. Ол оңай нәрсе емес, негізі. Енді болған аялап деп айтпай қойын, көп тайындық кетеді. Көп иірімнің өзіне, қолдың қағысының өзіне, иірімнің өзіне кесте деп айтады ғой, сол әр бөлшегіне күйдің нық қойылды қою үшін, иірімдердің өзін нық қою үшін, сезіп білу үшін барлығына енді. Сөзіңіз аузыңыздан, Нұрсенат. Сәлеметсіз бе, көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Тілегім бар еді кімге? Нұрсенат апайға айтуға. Иә, есіміңіз кім? Есімім Құралай. Айта беріңіз, Құралай. Жәнегі, мен қызым 2 жылдай болды, сол Нұрсенат апайға барып жүргеніне. Өте сондай жақсы, еңбек қорқысы. Жаңағы біз өзіміз ата-аналар болып, сол көп рахмет айтқым келеді, еңбегін жемісін көрсін. Сондай және қыздарымыз да осы аспаптың басында 3 айдың ішінде үйреніп шықты. Көптеген жаңағы қазір енді өздерінің қоржындарында әндері бар, бірге айтып отырады. Үйде де осы уақытта жетегенді қызығып тартып жүреді. Тек жақсылықтар болсын, осы жібек жетеген мектебі көркейе берсін дегім келеді. Рахмет, Құралай, хабарласқаныңызға, жылы лебіңізге. Енді бұл кісі сіздің Нұрсенат, шәкірттеріңіздің ата-анасы, өзіңізде біліп отырған шығарсыз, телеарнадан көріп, мінекей хабарласып жатыр, Құралай есімді. Үйде де тартып жүреді, қызығып жүреді деп айтып жатыр. Жалпы қазіргі баланың бос уақыты көп қой. Сол бос уақытта осындай оның ішінде кез келген нәрсе емес, осындай ұлттық аспаптарды ойнап бала үйренсе, бұл негізі нұр үстіне нұр. Бала үшінде, тіптен біздің өзіміздің еліміздің даму үшінде. Ұлттық өнерді насихаттау керек. Иә, дұрыс айтасыз. Бізге тағы бір хат келген екен. Оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме? Нұрсенат Жакшева ұстазға алғысым бар еді дейді. Нұрсенат өте талапшыл, өте талантты, өз жұмысына өте ұқыпты ұстаз. Қызымның жетіген аспабына қатысып жүргеніне 3 жыл болды. Осы жылдар ішінде көптеген жетістіктерге жетті. Жасы кішкентай болса да көп жетістіктерге жетіп отыр. Нұрсенат ұстазға шығармашылық табыстар тілеймін. Ата-ана ретінде алғысым шексіз дейді. Керемет, Нұрсенат, бұл сіздің жаңағы шәкірттермен жұмыс жасағандағы еңбек қорлығыңыз, оларға деген қарым-қатынасыңызды көрсетіп отыр. Мінекей бағдарламаның басында бір көрерменіміз қоңырау шалды, бір көрерменіміз хатын жолдап жатыр екен. Ал құрметті көрермен, сіздер де дәл осы көрермендер секілді өздеріңіздің мынау жетіген туралы жетік білетін ақпарыңыз болса, мүмкін біз білмейтін шығармыз. Немесе қызықты бір мәліметтеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, қонақтарымызға хабарласыңыздар. 8777-739-89-18 студиямыздың телефоны. Сіздерден қоңырауларыңызды күтетін боламыз, және хаттарыңызды да WhatsApp желісіне келсе міндетті түрде оқитын боламыз. Енді Нұрсенат ханым, жаңа әдемі шығарманы орындап бердіңіз. Жалпы жетігенде қазір қанша қазақтың белгілі күйлерін орындап жүрсіздер? Жезгиіктен өзге жетігенге түсірген шәкірттеріңізбен бірге. Шәкірттермен бірге енді аққу күйі, жезгиік, алтыныма, нағыз осы жетігенге лайықталып түсірілген күйлер. Бізден жоғары жетігеншілердің лайықтап түсіріп, қазіргі таңда ойнап, соң енді жетігеншілерден жетігеншілерге тарап келатқан күйлер десек те болады. Аққу, жезгиек, ықыластың кейін жаңағы лайықталған алтыныма, кең жайлау күйі. Қазір енді тағы да кербе слогиі бар, домбырадан алып лайықталған. қазір түсіру үстіндесіз? Дайын тұрған күйлер солар түсірілген. Енді қазіргі таңда тағы да сол домбырадан күйлерді өзімізге лайықтап түсіру үстіндеміз. Жаңа айтып отырған күйлеріңіздің барлығы бұл шығармалар өте қиын шығармалар. Аққудың өзіне кетіреді. Аққудың өзіне кетіреді. Оны домбыраны өзімен әрең орындайды, ал жетігенге түсіру үшін де оған біраз уақыт керек шығар. Бірақ ол керемет шығатын шығар, аққу күйі. Біздің күйдің ерекшелігі сол қол иірімдер арқылы берілетіміз біз. Солай көрермендің көңіліне жеткізе аламыз. Енді Нұрсенат ханым, жалпы осы аспапқа қызығып келушілер көп пе? Үйренгісі келетін. Балалардан бөлек, ересектерде. Қазіргі таңда балалардан бөлекте хабарласып келіп үйренушілер көп, күн санап артып келеді десек те олады. Себебі қазіргі таңда жетігеншілер шүкір қазір бірінен бірі көріп, еліктеп, бірінен бірі жаңа үнін естиміз деп айттым ғой жаңа. Жетігеннің бір үнін тыңдаған адам міндетті түрде соған осы аспапқа келеді. Қызығады. Қызығушылығы келеді. Көбісіне жаңағыдай ән айтқым келеді, осы жетігенмен деп келетін небір. Болмаса жаңағыдай күй тартқым келеді, жаңағыдай осы қолдың иірімдеріне қызығап, осындай күй үйренгім келеді дейтін үлкен жастағы, орта жастағы қызгеншектерде, азаматшаларда келіп. Ал жалпы енді Нұрсенат, сіз өзіңіз қалай қызықтыңыз бұл аспапқа? Қанша уақыт болды сіздің айналысып жүргеніңізге? Тәлімгеріңіз? Менің тәлімгерім жаңа жоғарда айтып кеткен Шахпек Нұргүл пижанғызы. Сол кісіден онлайн сабақ алдым. 3 ай көлемінде сабақ алдым. Әрі қарай мен де сол қызығушылығым артып, осы онлайн сабақ кезінде де апайдың қайта-қайта мазасын алып, осы жетігеннің қырсырын барлығын сол апайдан қарап, апайдың жаңағы әлеуметтік желілерін ақтарып, болмаса жаңа апайдан білім алып кеткен қыздарды соларға қызығу арқылы осы үйреніп, кейін сол 3 ай көлемінде апайдан дәріс алдым осы жетігенде. Қазіргі таңда енді 3 жылдай сол жетігенде еңбек етіп жатқаныма 3 жылдай уақыт болды. Бұның алдында осы әрі қарай шәкірттерді дайындай отырып, өз тәжірибемді әрі қарай дамыттым, жинақтадым. Ұстазыма алғысым шексіз. Осы орайда осындай жетігенді үйретіп, енді бізде осы артымыздан осындай жетігеншілерді үйретіп келатырмыз. Енді жетігенге арнап, жалпы сазгерлер шығарма жаза ма қазір? Ондай шығармаларыңыз бар ма орындап жүрген? Күй ол түсінікті енді. Күйлер ол бұрынғы біздің ата-бабамыздан келе жатырған кәдімгі шығармалар, өлмеш шығармалар. Қазіргі кезде заманауи. Қазір заманауи әндер, шығармаларды енді жетіген аспабында әр жетігенше өздері лайықтап түсіреміз. Әндерден де бұл жетігенге бізде көбіне халық әндері келеді ғой. Алтай қазақтарының әндері, халық әндері келеді. Сол өзімізге ұнаған әнімізді жаңағы жетігенге өзіне арналған белгілі бір репертуар жоқ әлі. Сол біз жаңа өзіміз лайықтап түсіреміз жетігенге. Енді ұстазымыз Нұргүл Жақыпбектің өзінің жетіген үйрену хрестоматиясы, жетіген туралы әндер, күйлер өзінің екі оқулығы бар. Сол оқулықтан алып өзіміз ол да осы лайықталған әндерді, күйлерді ойнап жүрміз қазіргі таңда. Жаңағы айтқан шығармаларды, әндерді өзіміз жетігенге лайықтап, өзінің мүмкіндігінше лайықтап. Арнайылап, осылай жетігенде ойналсын деген шығармалар қазір енді жоқ, өкінішке орай. Енді бұл аспап бұрын қазақта болғанымен түркі халқына ортақ аспап деп айтып кеттіңіз. Бұның ішінде қазағы бар, қырғыз халқымыз бар, өзбек ағайындарымыз, барлығында да бұл аспаптар бар. Бірақ өзінше әр ұлттың өзінің жаңағы менталитетіне қарай. Енді одан кейін ұмыт қалып, қазақ жеріне алып келген мынау Алтай қазақтары, Қытай жақта Алтай қазақтар алып келген. Енді қазір бізге бір көрерменнен хат келген екен, Нұрсенат ханым, оқи кетейін. Қайырлы күн, Айгерім қызым, қош келдіңіздер, телеарна қонақтары деп жатыр, сіздерге сәттілік тілеймін дейді. Жетіген қазақтың ескі аспаптарының бірі, классикалық сазы терең, естір құлаққа жағымды. Жетісу өңірінде Сарбаев ағамыз қайта түлеткен көне ежелгі қазақ елінің аспабы. Қонақ кәдеге жетіген әнін орындап берсеңіз дейді Таңатар ағамыз. біздің көрерменіміз. Енді жетіген деген ән бармайды ондай. Бұл енді аяғасынан оны орындау қиындау шығар, өткен жаңа Нұрсенат ханым айтып кетті. Арнайы бір уақыт керек, оның барлығын дайындап түсіру үшін, сондықтан ол бірден шыға қоймайды. Сосын тағы бір хат оқи кетейін. Гүлімайға тілегін айтып жатыр екен. Еркем жаным, биік шыңдардан көріне бер, дейді Гүлімай. Өнерің өрге жүрсін, біз сенімен мақтанамыз, әжеңмен салтанат жеңешең. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирде осы хатты оқыңызшы, дейді. Енді ол әрине міндетті түрде оқимыз. Гүлімайдың туыстары хабарласып міне осылай хатын жолдап жатыр. Құрметті көрермендер, сіздердің де бұл аспапқа қатысты сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Студиямыздың телефоны 8777-739-89-18. Нұрсенат ханым, жаңа көрермендеріміз енді қонаққа де сұрап отыр екен. Ол әнді қазір тап осы жерде бірден орындап беру қиынға соғатын, мен де түсініп отырмын. Сондықтан арнайлап, дайындап алып келген әніңіз бар, я, біздің студиямызға, көрермендерімізге қандай ән таныстыр жіберіп, сосын орындап берсеңіз. Жаңа, енді ән деп, ән сұрап отыру енді. Біздің жаңа жеткеннің тағы да бір ерекшелігі, біз кезген аспап сияқты бір бұрауда жаңағыдай шығарманы ойнай алмаймыз. Біздің жаңағыдай әр шығармаға бұрауды өзгертіп отыруымыз керекпіз. Әнге де, әр бұрауға да, ол үшін немесе бір бұрауда түсіруіміз керек әнді, екі-үш әнді қатарынан, немесе жаңадай кішкене қиыншылығы сол бізде. Қобыздарда барлығы, домбырада белгілі болып тұрады, барлығы. Қай тананисте ойнасаң да ол көтеріп немесе түсіріп жіберіп айта береді сол жерде. Келіп тұрады өздері. Диапазоны енді кішкене біздікінен қарағанда олардың мүмкіншіліктері бар. Сол себепті бізде қазір бір қиындығы сол. Біз енді әр бұрауда енді кішкене қиыншылыққа соғады, сол үшін енді өзіміздің әнді лайықтаймыз дедік қой біз. Ең алғаш осы қыздарға ән лайықтаған кезде өзіміздің белгілі өлкемізге танымал ағамыз Сет-Калия Нұржанфтың сөзіне жазылған Елена Абдықалықованың Маңғыстау әнін осы екі дауыста осы аспапқа лайықтап өзім түсірген болатынмын. Маңғыстау әнін. Қазіргі таңда енді Маңғыстау әнін барлығы естіп, енді көрерменнің жүрегінен жол тапқан әннің бірі ғой. Ол эстрадалық вариантта. Енді қазір жетігенде де қазіргі таңда ойналып, концерттерде жүрген жүрегімізде ойналып жүрген ән қазірде көрерменнің жүрегінен жетіген аспабымен жол тартып жатыр деген ойдамыз. Енді естігендер, естімегендер болса, қазіргі таңда осы эфирде тамашаласын. Сіздердің назарларыңызға осы Сет-Қалиямыздың сөзіне жазылған Маңғыстау әні қабылдаңыздар. Жетіген аспабында екі дауыста. Енді жаңа міне екі аспабымды да сізге қосымша алып келіп отырмын. Мына аспап тұрмын. Қазір қосылады, иә? Маңғыстау әні. Осы аспап су ағаш деп аталады. Бұл аспап. Енді бұл аспаптардың белгілі бір өзіне арналған нотасы жоқ. Осындай ансамбльге бояу беру, көрік беру мақсатында пайдаланылатын аспаптар. Осы суағаш аспабы қазір міне Маңғыстау әніне мен осы аспапты қосқым келіп отыр. Бұл суағаш деп атайтып тұрғанда ішінде судың дауысы шығып тұр, иә? Судың сылдырын, желдің үнін білдіреді осы. Кішкентай не ағашының не болғанымен, аспап болғанымен мүмкіншілігі болды. Бұл да қазақтың ұмыт қалған көне аспабы, иә? Ансамбльге көрік беретін аспапты. Және де мына кішкентай құс, бұл құс сайрауық деп аталады. Бұл да осындай ансамбльге көрік беретін аспаптардың бірі. Құстың дауысын шығарып, жаңағыдай. Бұл өзінен өз дауысын шығара береді, бұның ішінде де? Ішіне кішкентай үрлеу арқылы дауысын шығарамыз. Бұның ішінде де су тұрады. Осындай ансамбльге арасында қосылатын аспап. Керемет. Осы аспаптардың барлығының қатысуымен қазір біз Маңғыстау әнін тыңдайтын боламыз. Маңғыстау әні. Ал асықпыз тыңдайық. самалы көлін, дауыл пасталам менің, беумен келем, сен аңсап шарқырам Маңғыстау. Кеше өткен абыздардан көнермейді аңыз қалған мұра бол. Жігері қайда бұлдарында, жаны дәрі шыңдарында орану. Теңіз боп толқыған, шалқыған Маңғыстау, айнымай керемет, әдемі бір өзінің ерекше үнімен орындалды. Арасындағы суағаштың даусы, біздің теңіздің үнін көрсетіп тұр бұл жерде. Жетігеннің даусы, барлығын естіп отырғанда кәдімгі Маңғыстаудың атмосферасын дейді ғой. Соны өзге бір облысқа барсақ та, тіптен өзге мемлекетке барса да әдемі суреттеп тұрады. Әдемі суреттеп. Керемет. Мен мына аспап аты қалай? Құссайрау. Құссайрау қосылатын шығар деп ойлағам, бұл жерде қосылмайды, е? Негізі қосылады қазір енді адамның несі, адам сан шектеулі болғандықтан, онда арнайы бір адам ұстап отыру керек, аспапқа да бір адам керек. Онан да бір көрсетіп жіберсеңіз, енді бұл дауысы жаңа кішкене бір тартып көрсеттіңіз, үні әдемі шығып тұр, тағы бір көрсетіп жіберіңіз көрермендерімізге. Бұлбұлдың дауысындай болып сайрайды екен. Арасына қосылады. Азғандай жеріне қосып жібересіз. Азғандай жеріне қосып жібереміз. Көбінде енді табиғат туралы әндерге, жаңа құстар әніне қосылатын. Осыны қосуға болады құссайрауды. Керемет. Енді мінекей жаңа Маңғыстау әнін осы жетігенге салып, жақсылап бізге әдемілеп орындап бердіңіздер. Менің мынау сұрағым келіп отырғаны, енді ойнау техникасына қарап, манада айтып жатырмыз, домбыраға да, басқа жаңа гитараға да, қобызға да бұл ұқсамайды деп. Жалпы, қандай техникамен ойналады бұл жетіген? әндерде жаңағы көрген әндер өте баяу, нәзік үнмен орындалады. Күйлерде де өзінің қағыс арқылы алатын техникалар болады. Жаңа жезгекте соның барлығы көрсетіліп өтті. Қағыс арқылы да алынады. Бұл аспапқа да енді техника керек. Қағыс алғанда, екі қолмен де қағыс алған кезде техника міндетті түрде керек. Енді әндерге келгенде әндерде ешқандай техника керек емес. Жаңағыдай әндер тек бір үнмен, өзінің үнімен ол айтыла береді. Көбіне күй ойнағанда керек бізге техника. Бізге көрермендеріміз жаңа шығарма орындалып, ән орындалып жатқанда хабарласқан екен. Енді хабарлассаңыздар болады, мен осындай керемет әнді әрине біз үзе алмадық. Сондықтан 8777-739-89-18 студиямыздың телефоны хабарласып, жаңа оям деген сұрағыңыз, немесе айтар пікіріңіз болса, қайтадан қоңырау шалыңыздар, немесе WhatsApp желісіне хатыңызды жолдасаңыз, міндетті түрде оқитын боламын. Нұрсенат ханым, жалпы бұл жетіген жоғарғы оқу орындарында арнайылап оқытыла ма? Қазіргі таңда сол бізге үлкен бір мәселе болып тұр десек те болады. Жоғарғы оқу орындарында арнайы өзінің колледждерде де жаңадан ашылып бастады жетіген аспабы. Ал басқа қалаларда, ол енді түбегейлі басқа қалаларда бірыңғай жетіген спецмектеп болып ашылған жоқ. Басқа ішінара қалаларда ғана ашылды, ал кей қалаларда тек үйірме ретінде ғана әлі қолданылып жүр. Соны енді өзінің арнайы мектеп, өзіне арнайы спец мамам қолып берілсе, осы жетіген енді бұрын жетігеншілер аз болды. Енді қазіргі таңда жетігеншілер өте көп, жетігенге үйренем деушілер жетігенді жаңағыдай жоғары оқу орында да үйренгісі келіп жалғастыратын шәкірттеріміз де көп. Сол себепті енді осы бір біздің кішкене ақсайтын тұсымыз қазіргі таңда көп жерде жетігеннің өзінің жеке мамандық ретінде арнайы әлі берілген жоқ, тек үйірме ретінде ғана беріліп жүр. Енді қазір қатысушыларда, қызығушыларда көптеп отырсыз. Демек, осыларға қарай отыра, келесі жылы болсын, осы жалпы жетігенге арнайылап, класс ашылып, арнайы мамандарды оқытатын жоғары оқу орындары, кәдімгідей бөлімшелер, үлкен үйлер ашылуы мүмкін. Сондай бір ниеттен қояйық, сондай мамандарымыз қазақ елінде көбейе берсін дейміз. Енді біршама талантты жетігеншілер барлығы. Сіздердің өздеріңіз, мысалы, шәкірттеріңіздің өзі қандай, мысалы, 2 жыл, 3 жылдың ішінде осындай қиын шығармаларды орындап, еш қатесіз жаңағыдай көрермендерге ұсынып отыр. Бұның өзі үлкен жетістік. Енді бұл қыздарымыз дәл осылай жалғастыра беретін болса, ертең мектеп бітіретін жаққа келгенде кәдімгідей маман болып шығады. Сондықтан бұл аспарат. Ары қарай жоғарғы оқу орны болмаса, тастап кетуі де мүмкін, тек жаңағы әуесқой ретінде болу мүмкін, бірақ кәсіби деңгейде дамымай қалу мүмкін. Сондықтан ашылсын деген тілегіміз де бар, ниетіміз де бар. Нұрсенат ханым, енді сіздерде жалпы жетігенменен арнайлап додалар, сайыстар ұйымдастырып тұра ма? Сол жерге бардыңыздар ма? Жақында барасыздар ма? Сондай жаңалықтарды айтып отырыңыздар. Енді қазір байқаулар көп қой. Осы 3 жылдың ішінде бірнеше байқауға барып, осы жетіген аспабымен, топпен, ансамбльмен, жеке екі жағымда отырған шәкірттерімде барып өздерінің арнайы жүлделерін алып келген қыздар. Және де басқа да шәкірттер бар, лауреат болып жүрген, осы жан-жақтан жетіген аспабымен конкурстарға, байқауларға барып орын алып келгендер. Алдағы уақытта да байқаулар бар. Осы Ақтау қаласында алдағы уақытта бірыңғай жетігеншілер байқауы өткелі жатыр. Бұдан 1 жыл бұрын бұл бірыңғай жетігеншілер байқауы алғаш рет Орал қаласында ұйымдастырылған. Қазір Нұрсенат ханым, сөзіңіз алдыңызда, көрерменіміз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен? Сәлеметсіз бе? Иә, айта беріңіз, естіп отырмыз, тыңдап отырмыз. Мына жаңа ана кішкентай жетігенші балапандарға творчестволық табыс тілейін деп едім. Өзім Алматы облысынанмын. Өте тамаша. Сіздерге де үшін творчестволық табыс тілеймін. Рахмет. Есіміңіз кім аға? Қабыл қайыр. Алпыстамын өзім. Жасым алпыста. Ана балалардың, ана Нұрсенат қызымыздың тартқандағы қолдың шеберліктеріне таңғалып отырмыз. Өте тамаша, өте тамаша. Рахмет қабарласқаныңызға. Рахмет аға, мінекей Алматы облысынан сонау қабарласып, енді қазір біздің интернеттік желі дейміз ғой, әлеуметтік желіде шектеу жоқ, сондықтан қай өңір болсын, бүкіл әлем болсын, көргісі келетін адам осылай көре береді. Сондықтан Алматы облысынан да қабарласып, сіздердің осы өнерлеріңізге қызығып, жаңағы саусағыңызбен қалай кәдімгі иірімдерін келтіріп ойнағандарыңызға таңғалып, үлкен ағамыз жасым алпыста деп айтып отыр. Хабарласып өзінің жылы лебізін білдіріп жатыр. Шындығында да көрген адам жетігенде расында да үйренгісі келеді, немесе үйренбесе де бір шығарманы орындап беріңізші деген өтінішін білдіріп жатады. Енді ары қарай жалғастырайық, жаңағы жаңалықтарыңызбен та қысқа-нұсқа айта кетіңіз. Бізде уақыт енді шектеулі, азғантай санаулы минуттар қалды. Жаңа байқау жөнінде осыдан бір жыл бұрын Орал қаласында алғаш рет бірыңғай жеткіншілер байқауы өткен болатын. Сол байқауға шәкірттерімді ансамбльмен алып барып, бас жүлдені алып келген болатын. Осы жезгикті ойнап, және де ол ансамбльден басқа тағы да кіші топ ансамбль, орта топ ансамбльдерде қатысып. Қазіргі таңда қоржынымыз жүлделерге толып жатыр. Керемет, жүлделеге тола берсін қоржындарыңыз майлы болсын дейміз. Тағы бір қап келген екен, сәлеметсіздермен Маңғыстау телеарнасы, осы топтың жетекшісіне рахмет айтамыз. Гүлімай жиенімізге сәттілік тілей отырып, өнерің өрге жүзсін деген тілек тілейміз. Біз сенмен мақтанамыз. Атырау облысы Құлсары қаласынан нағашылар құттықтайды дейді. Сонау Атыраудан да хабарласып жатыр. Гүлімай нағашыларымыз құттықтап жатыр жиенін. Енді санаулы минуттар қалған екен, сондықтан сөз соңында айтарларыңыз болса, Нұрсенат ханым. Біріншіден сіздерге рахмет, осындай ұлттық өнерді, ұлттық аспаптарды насихаттап жатырғандарыңызға. Енді ұлттық аспаптармен осы баланы ұлттық өнерге тәрбиелеу, енді біздің қазақи қанымыз ғой, енді ұлттық тәрбиені баланың бойына сіңіре білу, осы ұлттық тәрбие арқылы осы ұлттық аспаптарды да баланың бойына сіңіріп, қазіргі таңда енді балалар тик-токқа, әлеуметтік желілерге көп әуес болатыр ғой. Сол жағынан басқа жаққа ойын бұрмасын деп, осындай ұлттық қазақы салтымызды дәріптеу мақсатында, осындай құндылықтарымызды дәріптеу мақсатында, осындай балдарды тәрбиелеп, осы балдарды сіздерде осындай көрсетіп, әрі қарай ынтасын арттырып, насихаттап жатқандарыңызға үлкен рахмет. Ұлттық өнерді сізбен біз болып жалғастыра берейік. Сіздердің де шығармашылық табыс тілеймін ұжымдарыңызға. Рахмет. Тек балаларымыз тек осындай ұлттық құндылықты биік қойып жүре берсін деген білетін. Ал Гүлімай мен Сандуғашқа да сөз кезегін берейік. Азғантай айтарларыңыз болса, Гүлімай, сөз соңында не айтасыз? Осы көптеген оқушылар деп айтайын, осы көптеген оқушылар өздерінің бос уақыттарын босқа, яғни телефон қарау арқылы өткізгенше, одан да өздерінің қызығушылықтарын оятып, осындай аспаптарға қатысып, осындай аспаптарды дамытсын деп тілеймін. Иә, ал Сандуғаш, сен де қысқа-нұсқа айта кет. Алдымен сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Көбісіне де осында жетеген тартуға ниет білдірем. Барлығы да осы сен құсап, бос уақытын тиімді пайдаланып, ұлттық құндылықтарды үйренсе, соларды білсе деген ниетім бар. Тағы бір қатты оқи кетейін, сосын бағдарламамызды аяқтаймыз. Қайырлы күн, жетіген аспабының даусын естіп, тарих ойнауына сапар шеккендей болдық. Қыздарымызға көп-көп рахмет, өнерлерің шыңдала берсін. Қазақ атамыз күйдің күмбірі, тәңірінің күбірі, әннің сазы, періштенің сыбыры деген қазіргі уақытта әлемде қобызды скрипка волончелдің атасы деп мойындайды. Жетігенді фортепиано арқаның атасы деп мойындады. Жетіген аспабын әзірлеп жасайтын шеберлер бар мекен дейді. Енді шеберлер бар, әрине, бірақ біз Маңғыстау облысында емес, көбінесе Алматы қаласында. Алматы облысында, Алматы қаласына қатысты жерлерде көбірек бар, сондықтан сол жақтан іздесеңіздер болады. Енді берілген уақыт шектеулі, сіздерге рахметімізді айтамыз. Нұрсенат ханым, бұл сіздің жасап жүргеніңіз үлкен еңбек. Ұмытылып кеткен ұлттық құндылығымызды осылай жастарымызға дәріптеп, насихаттап жүрсіз. Осы бақытыңыздан таймаңыз. Сіздерге де шығармашылық табыстар тілейміз. Үлкен сайыстарда, жаңа айтып жатырсыздар, лауреат атандық жүлделі орындарға қоржынымыз бай деп. Солай қоржындарыңыз бай бола берсін, майлана берсін деген тілегімізді білдіреміз. Ал құрметті көрермендер, бүгінгі эфиріміз осымен тамам. Ұлттық құндылығымызды насихаттайтын осындай аспаптарды сіздер де балаларыңызға айта жүріңіздер, үйрете жүріңіздер деген ниетпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі эфирде көріскенше аман есен болайық.